Kaspi Pay қосымшасында бірнеше брендті қалай қосады? Басшы мен басқарушы әр сату орны немесе Kaspi KZ-тегі магазин үшін бөлек брендтер жасай алады. Ол үшін қызметтер қосымша бетіне өтіп, компания профилін ашыңыз. Брендім дегенді басып, тағы бір брендті қосыңыз. Атауын енгізіп, логотипті жүктеңіз. Брендті қайда орнатқыңыз келетінін көрсетіңіз. Жаңа бренд автоматты түрде қазіргісін ауыстырады. Содан кейін қосу дегенді басыңыз. Сіз брендтің қай жерде көрсетілетінін кез келген сәтте өзгерте аласыз. Сату орындарында, Kaspi KZ-тегі магазинде немесе барлық алаңдарда бірден. Ол үшін сауда орындары мен сервистер қосу деп басып, қажетті нұсқаларды белгілеңіз. Содан кейін өзгерістерді сақтаңыз. Ақпарат Kaspi KZ-тегі магазиннің парақшаларында, қашықтан төлеген кезде, хабарламаларда, үзінді көшірмеде және төленгені туралы чекте көрсетіледі.